Жастар ресурстық орталығына жиналған бойжеткенмен бос баланың қарасы қалың. Өйткені мұнда кіл мұқты мен шын мұқтыны іріктеу жұмысы басталып кеткен. Бірі ән айтып, өлең оқса, енді бір кейіпкер образын сондап көзіне жас алды. Мақсаттары бір, яғни жаңа театрдың қабырғасында өнер көрсетіп, халықтың қошеметіне бөлену. Осыны мақсат тұтқандардың бірі Дана Қалмұрза. Өз аудармасы мамандығын оқса да театр өнеріне деген қызығушылығы басым. Бұл кастингке қатысқандағы мақсатым, өзім театрда ойнағым келеді. Волонтер болып қабылдаса да арыза болам. Театр мен бір егіз ұғым секілді сезінемін. Осы театрда жұмыс істесем екен, сондай армандар бар. Соның арқасында барыммен келіп, барым осы. Ал егер бет дайындайтын адам болса, үлкен белестерден көрінеміз деген ойдамын. Ал жаңағы нелер кастинг қабылдаушылар сізге қандай сын айтты? Ол кастинг қабылдаушылары менің түзу тұрмайтыныма байланысты айтты. Ол жағын өзім де білемін. Менің арқам түзу жүрмеймін, ол өзім солай білемін. Өнеріңізге байланысты айтты? Ал өнеріме байланысты айтатын болсам, тамаша. Айта кетейік, бағын сынамаққа келгендердің басым бөлігі студенттер. 7 сағатқа созылған іріктеу шарасы 3 кезеңінен тұрды. Ән, импровизация және қара өлең оқу. Іріктеуге 18 жасқа толмағандар қатыса алмады, өйткені талап солай болатын. Біздің Жұмат Шани театрымыздың жаңағы әртістері Саят Асылбек пен Раушан апайларымыз отыр. Сол кісілердің іріктеуімен бүгін біз жақсы актерларды, актрисаларды қабылдаймыз, іріктеп аламыз деп ойдамыз. Жалпылама мақсатымызды айтып өттім. Келесі жолы біз әртістерді қабылдай отырып, олармен осы жастар ресурстық орталығында біз жұмыс жасаймыз. Оларға арнайы семинар тренингтер болады, арнайы сабақтар өткізіледі. Актерский мастерстводан кәдімгі сабақтар беріледі біздің мамандарымыз. Қазіргі таңда біз осы уақытқа дейін бір жыл бойы қуыршақ театр болып жұмыс жасап келдік. Біз бұдан былай кәдімгі Шымкент жастар театры болып өз қызметімізді жалғастырамыз. Жуырда ғана құрылған өнер ордасы келесі айдан бастап облыстың Шалғай аудандарына гастрольдік сапарға шығатын болады. Айдос Тұрған, ТВК телеарнасы.